Әшірбек Сығай өмірден өткен соң оның сүйікті қалың елі жасса шебер сөйлесе шешен өзімен бірге қазақ театрының тұтас бір дәуірін әкетті деп еске алады. Шын өнер, шын талант қорғансыз қалған құлазып тұр. Бүгінгі кешке жиналған мектеп оқушылары да Әшірбек Сығайдың салмақты мінезін тани түсті. Мен бүгінгі кеште Әшірбек Сығай туралы көптеген мәліметтер білдім. Осы кеш арқылы мен Әшірбек Сығайды басқа қырларынан тани білдім. Осындай кештерге қатысу арқылы біз осындай қоғам қайраткерлерін көптеген өнерлі жағынан тани білеміз. Әшірбек Сығай өзіміздің оңтүстік облысында 1947 жылы 11 қаңтарда Кентау қаласында дүниеге келген. Және де ол көптеген басқа шетел драматургтерінің пьесаларын аударды. Өзіміздің Қазақстан Республикасының қоғам қайраткері, еңбек сіңірген қайраткері атағын алды. Әшірбек Төребайұлы білімді маман, зиялы азамат атанды. Жемісті еңбек етіп, жауапты қызмет атқарып, ғибратты өмір сүрді. Өнер қайраткерінің өткен өмірі мен өнегесі өлшеусіз дейді шараны ұйымдастырушылар. 79-83 жылдары Қазақстан Компартиясының орталық комитетінің мәдениет бөлімінің нұсқаушысы. 83-89 жылдары мәдениет министрлігінің орынбасары. 89-91 жылдары Қазақтың театр және көркемсурет институтының ректоры. Еңбек етіп, халқына өнерінің жарық сәулесін түсірген, азаматтық борышын ақтаған зор талант иесі. Адамгершілік туын жоғары ұстаған азамат еді. Жансарай бағдарламасы қандай мәнді, мәнерлі, мазмұнды еді. Сырбаз мінез, сиқырлы сөздер, қандай тартымды еді. Енді Әшірбек Сығай жүргізген Жансарай бағдарламасы жетімсіреп тұр. Мемлекет және қоғам қайраткері бұксы. Түркістан Кентау қалаларының құрметті азаматы. Әшекең секілді театр өнерін, жалпы өнер саласын бүгін шегесіне дейін толық зерттеп және қай кезде болмасын жас таланттарға, сол салада өнер көрсетіп жүрген актерларға өзінің ақылын қосудан ешқашан жалықпаған азамат. 17 кітап шығарған, бәрі де сол театр мәселесі жөнінде, өнер жөнінде. Ал енді соншама еңбекті жасау үшін қаншалықты білімдар болу керек екен, ол саланы қаншалықты зерттеген соған жетік азамат болу керек екен өздеріңіз жобалай бересіздер. Әшірбек Сығай мен театр сыны егіз ұғым, ол ұлтын ұлықтау мен өнерін өркендетуде, дауы топта дүрлеп, арқасы қозып, намысты жарыста дүбірлеп, озатын жүйрік еді. Ендеше ел тұлғасының жаны жәннаттан болғай. Ақмарал Ғаниқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.